Эфирде медиа шолу басылым беттеріне бүгін шыққан таңдаулы мақалаларға тоқталамыз. Назарыңыз бізде болсын. Күні кеше мемлекет басшысы Қызылорда облысына жұмыс сапарымен барды. Президент өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы мен маңызды нысандардың жобасымен танысып, еңбек адамдарымен жүздесті. Ал Сыр еліндегі сапары Нағи Ілиясов ауылынан басталды. Президент ауылда жергілікті шаруа қожалығының демеушілігімен салынған орталық алаң мен спорт кешенін аралап көрді. Нысанда тұрғындар футбол, волейбол, үстел теннисі және күрес түрлерімен емін-еркін шұғылдана алады. Мемлекет басшысы спорт кешенінде жас өрендермен тілдесті. Спортпен шұғылдану керек. Әсіресе өздеріңіз сияқты жастарымыздың дені сау, мықты азамат болып өсуі қажет. Себебі Қазақстанның болашағы сіздердің қолдарыңызда. Жастардың дені сау болса, мемлекет те қуатты болады. Сыр елінен мықты спортшылар шыққан, әлі де көптеген чемпион шығады деп сенемін, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұдан соң президент былтыр ғана бой көтерген еңбек аллеясында еңбек адамдарымен жүздесіп, Қызылорда облысының дамуына баса мән беретінін атап өтті. Сондай-ақ күрделі геосаяси ахуал кезеңінде Қазақстанның өркендеуі жолында еліміздің бірлік танытып еңбек етуге шақырды. Мемлекет басшысының Сыр еліндегі сапары жайлы толығырақ Егемен Қазақстан газетінің бүгінгі санынан оқи аласыздар. Жалғастырайық. Қазіргі жастардың сүйікті платформасына айналған TikTok қолданушылар саны көбеймесе азаймай тұр. Бірақ осы желіні қолданып, мектеп оқушыларының білімге тартып жүрген ұстаздар да бар. Пән мұғалімдері таңдық бейнероликтер жариялап, жастардың қызығушылығын оятып жүргені заманауи ұрпақтың талабына сай жұмыс жасағаны болар. Сабақтары 800 мың тіпті миллионнан аса қаралым жинаған ұстаздар кім? Балалар мен жасөспірімдерге арналған Ұлан газетінің бүгінгі санында TikTok желісіндегі мұғалімдер атты қызықты мақала жарық көрді. Сөз арасында TikTok-та трендте жүрген сөздерді қосып, сабаққа қызықтырамын. Осы кезде бала қызығады. Білімнің не керек екенін, математиканың біздің өмірімізде қолданысын түсіндіремін. Бала оқып жүргенін қолданыста көргенін қатты қызығады, дейді математика пәнінің мұғалімі Мұхамеди Хасен. Баланың ықыласын оята білу ұстаздың шеберлігі. Шебер ұстаздардың оңтайлы шешімі қандай нәтиже беріп жүр? Толығырақ Ұлан газетінің 4-ші бетінен оқи аласыздар. Адам өмірі ең құнды қазына. Елімізде жылына орташа есеппен 600-ге жуық адам жоғалады екен. Оқу орнынан үйінен шығып қайта оралмағандардың арасында еңбектеген сәбиден еңкеген қарияға дейін бар. Жоғалған жандарды іздеу жұмысына ішкі істер органдары, кинология қызметі, төтенше жағдайлар қызметкерлері және волонтерлер жұмылдырылады. Әсіресе өз еркімен қиын сәтте жан ұшыра қол ұшын созатын еріктілердің еңбегі зор. Тіпті ұйымдасып жұдырықтай жұмылған еріктілердің арнайы топтары да бар. Еріктілер жоғалған адамдарды іздеп үзілген туыстық қатынастар жалғаумен айналысады. Еріктілер тобы ішкі істер органдарымен тығыз қарым қатынас орнатып, бүгінгі таңда қалалық бірқатар ауданның ішкі істер басқармасымен меморандумға қол қойыпты, дейді мақала авторы. Еріктілер жұмысы қалай жүзеге асады? Жоғалған жандар табылмаған жағдайда қандай көмек ұсынылады? Еріктілер жайында ерекше мақала Астана Ақшамы газетінің 9-ші бетінде. Құрметті көрермен, газет журналдар мен интернет порталдарды оқи жүріңіз.